Астанадағы 55-70 әскери бөлімде 6 сарбазға иіс тиіп қалды. Оқыс оқиға туралы түнгі сағат 2-лер шамасында тәртіп пен тазалық үшін жауапты кезекші сарбаз хабарлаған. Бастары ауырып, денелерін әлсіздік басқан жауынгерлер тез арада қалалық ауруханаға жеткізілді. Қазір олардың жағдайы бір қалыпты. Айта кетейік, Астанадан 20 шақырым жерде орналасқан әскери бөлім көмірмен жылытылады. Мамандардың айтуынша, сарбаздар кезекшінің дер кезінде хабар бергенінің арқасында аман қалды. Оқиға бойынша тергеу жүріп жатыр. Жедел кезекші дереу медицина қызметкерлеріне телефон шалып, жедел медицина көмегін сұратқан. Олар айтылған жерге жетіп, 6 әскери қызметші Астаналық бірінші қалалық больницасына түсті. Диагнозы көмір қышқылы газымен уланған деген. Қазіргі таңда қызметтік тексеріс жүргізілуде.